Шашатын ертеңіме жарық. Партадан қол создық аспанға, жаңа өмір бастауға, жетеміз біз асқарға. Партадан қол создық аспанға, жаңа өмір бастауға, жетеміз біз асқарға. Yeah, yeah. Сынып жетекшісі Мировиева Гүлсен Саналиқызы, география пәні мұғалімі, облыстық республикалық педагогикалық байқаулардың жүлдегері, білім және ғылым министрлігінің алғыс хатымен марапатталған, Қазақ елінің үздік ұстазы көз белгісінің иегері, Қазақстанның алтын кітабына есімі енген білікті ұстаз, Қуанәлі Нұрила алтын белгі үміткері, Гүзел Мәди алтын белгі үміткері, Елубаева Аружан сынып старостасы, Шабан Амыржан үздік аттестат үміткері, Абыжан Берді сынып ұйымдастырушысы, Бейсенбай Асхат мектеп парламенті құқық және тәртіп функциясының министрі, Бақыт Арайлым сынып белсендісі, Жанатбек Әлихан облыстық аудандық футбол жарыстан жүлделі орын иегері, Сапарғали Маржан сынып екпіндісі, Түркібай Нұрлан аудандық баскетбол жарысының 3 орын жүлдегері, болашақ аспазшы, Тұрдахмет Ақбота сынып белсендісі, екпіндісі, оқушысы, болашақ аудармашы, Қызайбек Баян аудандық баскетбол жарысының 3 орын жүлдегері, болашақ аспазшы, Тоқабыл Сұңғыла аудандық жеңіл атлетика жарысының жүлдегері, болашақ IT маманы. Қарсы алайық, қошемет көрсетеміз. Мектебім, аяулы мектебім, бағымда гүлдейді көктемім. Білімді де ұлы ұстаз, отырады анда-санда күлімдей. Ысыған жан дүниеңді желдеткендей, жанмен қосып тәнді де емдеткендей. Жұмыс істер ынталана талаптана, ойлайтыны ылғи да кітап бала. Білім қорын басқарған Гүлзия апай, үйі оның екінші кітапхана. Мың алғыс айтамын, рахмет. Тарих деген түп тамырым, қазығым, тамырымды білу менің парызым. Сол ғылымда аянбай жүріп үйреткен Дариға апай, көп қой сізге қарызым. Реңға-реңға деп тіл қатқан, дүние деген тұрады Мектеп екен. табалдырығын аттадық, енді жақсы оқып, үлгілі оқушы боламыз. Аружан, мынадай үлкен мектепте білім алып, ұстаздарымызды үмітін ақтауға тырысамыз. Әрине дұрыс айтасың, Асхат. Олай болса, анау тұрған ұстаздарымызға бірге барып гүл шоқтарын ұсынсақ қайтеді. Барсақ барайық, ұстаз жүрегі әрқашан шәкірттерге жылу сыйлайды. Аружан, кеше ғана бірінші сыныпқа қабылданып, алғаш ұстазымызға гүл сыйлаған едік. 11 жылда зымырап өте шықты. Дұрыс айтасың, Асхат. Кеше ғана бірінші сыныпта оқитын сияқты едік. Енді міне 11 жыл өте шығып, қоштасатын кез де келді. Осы 11 жыл бойы білім нәрімен сусындатқан ұстаздарымызға алғысымыз шексіз. Атап айтсақ, мектеп директоры Рүстем Сайынұлы, Директордың орынбасарлары Сағатбек Шаймұхамбетұлы, Нұрлан Нұрсадықұлы, Айгүл Олжаққызы, Тимур Жасқайратұлы, Жадыра Бақытбекқызы, Айым Ахметқызы, Алия Дубекқызы, Райгүл Қайрылғазықызы, алғашқы ұстаздарымыз Бақтикамал Айтқазықызы, Аймен Серікқызы, сынып жетекшіміз Гүлзия Есенәлиқызы, пән мұғалімдері Ақмарал Тәттібекқызы, Марал Даскенқызы, Ажар Барқытқызы, Ләйлә Сұлтанқызы, Зәуре Оңдасынқызы, Алмагүл Алдабергенқызы, Алима Имашқызы, Ботагөз Керімбекқызы, Дариға Маратқызы, Сая Ерікқызы, Мөлдір Саматқызы, Қарлығаш Еділқызы, Жанар Ходжабайқызы, Асқарбек Амантайұлы, Бағлан Досымханұлы, Мейір Қайратұлы, кітапханашы апайлар Гүлнар Ибрагимқызы, Райхан Дүйсенқызы. Аяулы ұстаздар, ата-аналар және мектеп бітіруші түлектер. Бүгін біз білім ордасы алтын ұямыздан армандарға қанат байлап, болашаққа қадам басқалы отырмыз. Біз ұстазымыз. Бізді үлгілі оқушы, дарынды жас, талапты азамат етіп өсуге баулыдыңыздар. Сіздердің жылы жүздеріңіз бен аяулы алақандарыңыз және үлкен еңбектеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Ауылына қарап азаматын таны деген, біз қайда жүрсек те, сынды келешегі кемел, 21 батыр отаны атанған ауылымыздан шыққанымызды мақтан етеміз. Ауылымызға мықты маман иелері боп ораламыз деп уәде береміз. Қоңырау үні. Бұл білім кемесі мектеп қабырғасынан шыққан әрбір адамның құлағына таныс, жүрегіне жақын. Алғашқы қоңырау балалық арманды жетелеп, білім алып, мақсаттарды айқындауға шақырса, соңғы қоңырау кәмелетке толып, оң солын танып, қанаттанған боз бала мен бойжеткендерді арман биіктеріне ұшырып, өмірдің ең үлкен мектебіне шығарып салады. Соңғы қоңырау осындай қимас қоштасу әуенімен ыстық. Ұстаз, ұстаз, осы сөзде қанша жатыр ұлылық, осы сөзде таусылмайтын жылылық. Әл-Фараби Ыбырайым мен Ақанды, осы сөз ғой қойған бізге ұлығы. Ұстаз шебер қисықтарды жөндейтін, тентектерді ақылменен емдейтін. Болса дағы малға кедей өмірде, бар байлығым шәкірттерім сен дейтін. Білімнің нәрін берген ұстаздарым, мың алғыс сіздерге. Көрсетіп барар жолда ізгі үмітке, баулыған жақсылыққа, ізгілікке, ұстазға бас иелік кел достарым, ақылы серік болған бұл тірлікте. Үйреткен есепті де, дөңді де, білдірмей қажығанын қиын күнде. Ұстазға бас ей кел достарым, білдірмей қажығанын қиын күнде. Жол сілтеп қараңғыда жанған шамдай, адаспас білім берген таңнан талмай, ұстазға бас иіп кел достарым, өзгерген талшығын бағбандардай. Білімнің жинай білсек бүгін нәрін, ұстаздың еңбегі деп ұғынғаным. Алғашқы ұстаз бір сіздің арқаңызда, бұл күнде шарлай алсақ білім бағын. Шәкірттерін ұлылық қып саналы, ұстаз ана дана бола алады. Ең бастысы ұстаз мына өмірде ұлағат боп, ұлылық боп қалады. Сынып жетекшімізге түлектердің атынан мың алғыс білдіреміз. Ол кісінің бізге берген көмек қолдарын жеткізу үшін барлық алғыс сөздер жеткіліксіз. Сіздің қамқорлығыңыз бен ақылыңыз және дер кезінде созған көмек қолдарыңыз үшін рахмет. Бүгін міне дүниямыз тәрбиелеген аяулы ұстаздарымызбен қоштастық. Енді біздің құлағымыз күмбірлеген күміс қоңыраудың үнін естиміз. Мектеп ауласында жарыса жүгіріп, сыныбымыздың парталарына таласа тартыса отырмай. Біз осы мектепте ұстаздарымыздың тәлім тәрбиесін алып, болашағымыздың іргетасын қаладық. Кешегі күнге қарап мұңайсақ та, ертеңгі болашағымызды ойлап жүрегіміз лүпіл қағады. Менің сыныптас достарым, сендерге алдағы уақытта тек қана сәттілік жар болсын, жетістіктерге қол жеткізіңдер, өмірден өз орындарыңды адаспай табыңдар. Бәрің де ақ жолмен аппақ көгершін армандарыңа сүрінбей жетіңдер. Ал алтын ұя мектебіміз бен аяулы ұстаздарымызды жүрегімізде мәңгі ұмытпай сақтаймыз. Аяулы ұстаздар, сіздер жасаған еңбектеріңіз үшін шексіз алғыс білдіреміз. Ұстаз сөзін айтып шықты таң қылып, одан басқа жүрген кім бар заңды боп. Ұстаз деген олардың ұлысы, қасиетіне бас иелік мәңгілік. Атағым Алатаудай боп биік, тұрса да төбем өсіп көкке жетіп, алдыңда әрқашан тағзым етіп, тұрармын ұстазым деп басымды иіп. көктеген, мың алғыс алтын ұяма. Өмірдің мен білмейтін қатпарларын, жаныма сіңіргенше тоқталмады. Алдымнан шықты бүгін қолым бұлғап, қанша жыл қиялдаған тәтті арманым. Жүрегі дүрсілдеп тұр шәкіртіңнің, сыңғырлап қоңыраумен бөлек сезім. Әр сөзі қалар мәңгі үлгі болып, самғатып ұшқалақты тірліктерің. Алғыс апайлар, алғыс апайлар, мың алғыс барлық ұстазға. Балалық өткерген, білім көктеген, мың алғыс алтын ұяма. Алғыс апайлар, алғыс апайлар, мың алғыс барлық ұстазға. Балалық өткерген, білім көктеген, мың алғыс алтын ұяма. Алғыс апайлар, алғыс апайлар, мың алғыс барлық ұстазға. Балалық өткерген, білім көктеген, мың алғыс алтын ұяма. Мың алғыс алтын ұяма. Сезініп сенен көктемнің лебін, жайқалды міне еккен гүлдерін. Аңсатар енді мектебім менің, саямда сенің өткен күндерің. Соңғы қоңырау, соңғы қоңырау, сыңғырлап үні, көңілде тұрам, арманнан асып, толқындай тасып, төгілгенім-ау, аттанар сәтте төренемін-ау, қимадым сені, соңғы қоңырау, аттанар сәтте төренемін-ау, қимадым сені, соңғы қоңырау, аттанар сәтте төренемін-ау, қимадым сені, соңғы қоңырау. Түлектер жайнайды болып гүл, әдемі бәрі қандай. Соғып тұр, соғып тұр, соғып тұр, жүректер қоңыраудай. Мектебім алғашқы ұстазым, астық қой бәрі бәрі. Шалалығым, балалығым, қартада қалығым. Төгіліп, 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 шалқиды ән шарықтайды. Әуені таныс, әдемі вальс, құстай қалықтайды. Әуені таныс, әдемі вальс, құстай қалықтайды. шарықтайды. Әуелі таныс, әдемі вальс, құстай қалықтайды. Әуелі таныс, әдемі вальс, құстай қалықтайды. Төгіліп, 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 шалқиды ән шарықтайды. Әуелі таныс, әдемі вальс, құстай қалықтайды. Әуелі таныс, әдемі вальс, құстай қалықтайды. Өткіздік 11 жылды бауырыңда, бір ғажап балалық шақ кезеңдерді. Өткіздік 11 жылды баурайында, бір ғажап балалық шақ кезеңдерді. Қимаймын сені мектебім, білім ақ сенде көктедім, қоңырау үні сыңғырлап, соғады өлең соңы рет. Білемін ұстаздардың қабылығы, аттанып біз барамыз армандарға. Жүрсек те туған жерден қиыр шетте, ұстазым ардақ тұтам есіміңді. Жүрсек те туған жерден қиыр шетте, ұстазым ардақ тұтам есіміңді. Қимаймын сені мектебім, білім ақ сенде көктедім, қоңырау үні сыңғырлап, соғады білім соңғы рет. Арманымда, жанымда жалын әні бар, жас талапкер сөзіне құлақ аудар. Бұрынғыдай күтпейді мектеп сені, бұрынғыдай соқпайды қоңыраулар. Дауыссыз болсын есіңде сақталады, жазылмаған өмірдің көп ақ парағы. Енді сені күтеді барлық жолдар, күтпейді тек мектептің парталары. Ғажайып болашақта жол сілтеген, ұстазым көрінермін тек биіктен. Сәт сабыр тілеп бүгін Сәтпен қол бұлғайсың болашаққа, қадамыңды нық бастың болашаққа. Жас түлек, билет ал да тәуекел де, жолың болсын өмірде емтиханда. Қоштасады ұшқан ер мектебің, маңдайыңнан сүйіп өтер көктемің. Сәт сапар деп қол бұлғаймыз бәріміз, тілейміз біз армандарға жеткенін. Іздегенде табылатын қасымнан, көңілі бар қызғалдақтай ашылған. Көріспесек сағыныштан жүдейді, үміт жақындалар түнгі досыңнан. Жан досым, сізге болсын мерейім, әрқашан жеңісіңді көрейін. Сырымыз да бітпесін, жырымыз да бітпесін, жырымыз да бітпесін. Толғандым, арманыма ұқсатқанмын, үлгімді көңіліме қыстатқанмын. Есімде әлі мені жаттатқызып, ең алғаш қолға қалам ұстатқаным. Ұстазым менің ұстазым, өзіңнен өткен қыс жазым, қалдырған ізің мәңгілік, жанымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің ұстазым. Білім нәрін толтырдық біз кеудеге, қателіктер болды бізде кей жерде. Үйретуден жалықпаған ұстаздар, жанашыр да бола білдің көп жерде, көп жерде. Қош бол енді мектебім менің, сенде оқып, сенде көктедім. Қоштасар сәттің алтын ұямен, байқамай қалдым келіп жеткенін. Қош бол енді мектебім менің, сенде оқып, сенде көктедім. Қоштасар сәттің алтын ұямен, байқамай қалдым келіп жеткенін. Сол бір күніміз, мөлдір сырымыз, естен кетпес.